Ұлы қыпшақтар. Адамзат тарихындағы ең көне Авеста кітабында 7-ші ғасырдан 2-ші ғасырға дейін Енисей өзенінен Дунай өзені аралығындағы ұланғайыр жерде қуатты сақтар мемлекеті өмір сүргені туралы жазылған. Фирдаусидің шахнамесінде оларды Тұран елі деген, көсемі алып ер тона. Тарихқа жүгінсек сонау сақ, ғұн, түркілер дәуірінен келе жатқан. Көп деген көне тайпалар қазіргі қазақ ұлтын қалыптастырды. Орта ғасырлық парсы ғалымы Рашид ад-Диннің дерегі бойынша Қыпшақ, Қимақ, Қидан, Қиян, Қият бәрі бір ел, бір атаның баласы. Жазушы Әбіш Кекілбаев қазақтың 4000 жылдық тарихы бар, соның дәйекті, деректемелі тарихы 2000 жылдың көлемінде десе, сүйек зерделеп жүрген ғалым-антрополог Смағұлов қазақтың тарихы бір тал шашында деп, ұлтымыздың 40 ғасырлық тарихын дәйекті дерекпен дәлелдейді. Баба тарихын сақ, ғын, қаңғылы, түркі қағандығынан таратсақ, түркілердің жалғасы Дешті Қыпшақ мемлекеті. Содан кейін Жош ұлысы тарих сахнасына шықты. Ақыры Әбілқайырдан бөлініп Керей мен Жәнібек қазақ хандығының негізін қалады. Әуелі Жош ұлысы ретінде дүниеге келген Алтын Орда, Жош ұрпақтары, Бату хан, кейін Берке хан тұсында дәуірлеп Мөңке Темір хан, Өзбек хан және Жәнібек хан тұсында Еуразияның ен даласында билік құрған қуатты мемлекетке айналды. Міне осы Алтын Орданың негізгі халқы қыпшақтар, ал ресми тілі қыпшақ тілі болды. Мұсылмандық шығыстың ежелгі Русь жылнамаларында және басқа да тарихи деректерде Алтайдан Карпат тауларына дейінгі байтақ жерді алып жатқан ұлы мемлекет Дешті Қыпшақ деп аталды. Дешті Қыпшақ парсы тілінен аударғанда Қыпшақ даласы дегенді білдіреді. Міне осы қыпшақтар половцы, орысша кумандар, еуропаша атала жүріп, 1000 жылдан астам уақыт тарихта белгілі болған. Қыпшақтар қазақтан басқа да түркі халықтарының қырғыз, өзбек, қарақалпақ, татар, башқұрт, ноғай, қарашай, әзірбайжан, түркмен, балқар тағы да басқа негізін құраған ежелгі тайпа орта ғасырларда Орталық Азия мен Шығыс Еуропаны мекендеген аса ірі ұлыстардың бірі. Алтын Орда империясы кезінде ұлтаралық тіл қыпшақ тілі болып, 1294 жылы Кодекс Куманикус атты қыпшақ сөздігі шығарылған. Оның бір бөлігі латын парсы куман тілдерінде, екінші бөлігі неміс куман тілдерінде жазылған. Сондықтан жібек жол арқылы өтетін әлем саудагерлері қыпшақ тілін білуге мәжбүр болған. Қиыр шығыстан батыс Еуропаға Ұлы Қытай қорғанынан Персияға дейінгі ұлан байтақ аумақта қыпшақтар халықаралық қауіпсіздік қызметін атқарған. Орта ғасырлардағы көптеген мемлекеттер басқыншылардан қорғану үшін сол кезеңдегі қуатты қыпшақтардан көмек сұраған. Тарихи деректерге сәйкес қыпшақтардың қалың әскері Константинопольге енген кезде Византия императоры Силастрий қарулы жасақпен енген көшпелілер патшасын өз сарайында асқан салтанатпен қабылдайды. Келісім шарт бойынша қыпшақтар Византияны сыртқы жаудан қорғауға келіседі. 1091 жылы Константинопольге пішінектер мен салжұқтардан қауіп төнген кезде зәресі ұшқан император Алексей I Комнин қыпшақтар ханы Тұғырылдан көмек сұрайды. Қыпшақтардың қолы Константинополь маңында пішінектер мен салжұқтардың біріккен әскерінің тас талқанын шығарады. 11-ші ғасырдың екінші жартысынан бастап Киев Русьнің негізгі көршісі қыпшақтар болды. Өзара келісім шарт бойынша славян князьдіктерін қыпшақ жасақтары қорғаған. Сондай ақ славян бектері, яғни князьдер арасындағы билікке таласқан даулардың бәрі қыпшақ хандарының араласуымен шешілген. Ұлы князьдікке таласқан Олег Святославич қыпшақтардан көмек сұрайды. Соған байланысты қыпшақтар 1068 жылы және 1093-1096 жылдары Киев Русіне күйрете соққы беріп, Стародуб, Горошин, Торческ, Чернигов, Устье, Юрев қалаларын басып алып, елдің оңтүстік өңірлеріне өз билігін орнатады. Сонымен қатар славян князьдіктері сырттан қауіп төнгенде де қыпшақ хандарынан көмек сұраған. Алайда славян князьдер арадағы одақтастық шартын бұзып, қыпшақтарға опасыздықтар жасап отырған.
Дешті Қыпшақ елін билеген Жошы ханның екінші ұлы, Алтын Орда ұлысының негізін қадаған Бату хан 1236-1242 жылдар өзінің батысқа жорығын бастап, Европаның бірқатар елін, Польшаны, Германияны, Австрияны, Чехияны бағындырған соң түркілердің қуатты әскері Паннония, қазіргі Венгрия аумағы жеріне тақап келгені тарихтан белгілі. Аттиланың ұрпағы Венгрия королі Белла күн 4-ші Батудың жойқын әскерінен қорғану үшін өзінің қандасы Қыпшақ ханы Қотаннан көмек сұрайды. Оның өзіндік себебі де бар еді. Өйткені Қыпшақтар 4-ші ғасырда ғұндар бірлестігінде болған. Бұлар аталас бір халық. Қанына тартқан Қотан бауырларына қорған болу үшін артына 40-60 мың түтін ертіп, Беланың оған бөліп берген жері Дунайдың жағалауына қоныстанады. Мадияр Қыпшақ бауырымыз Иштван Қоңыр Мандоки. Хунгария, яғни Венгрия мемлекетінің дәуірлеген кезінде олардың әлемге ата әйгілі болған атты әскерлері негізінен Қыпшақтардан құралған болатын деп жазады. Венгриядағы мажарлар күні бүгінге дейін өздерінің тілін, әдет-ғұрыптарын, салт-дәстүрлерін ұмытпай сақтап, өздерін қыпшақтармыз деп атайды. 1118 жылы Грузия патшасы 4-ші Давид салжұқтардың шапқыншылығына қарсы тұру үшін көмек сұрап Қыпшақ ханы Атыраққа елші жібереді. Грузин деректерінің мәліметтеріне сәйкес Атырақ 40 мың әскермен келген екен. Патша оларды елдің оңтүстік шығысынан жер беріп орналастырады. Атырақ хан патша сарайында үлкен беделге ие болған. Соның айғағы 4-ші Давид қызы Турандотты Атыраққа әйелдікке берген. Ал 5000 таңдаулы Қыпшақ әскері грузин билеушісінің жеке гвардиясын құраған. 1121 жылы Дидгор тауларында Қыпшақтар салжұқтарды талқандайды. Қыпшақтар өз отанын жерін қорғауда ғана емес, сондай-ақ өзге елді билеп жетілдіруде де аты шығып тарихта қалған. Сондай әміршілердің бірі әрі бірегейі Қыпшақтан шыққан Мәмлүк Султаны Бейбарыс. Ол Мысырдың қала берді күллі ислам жұртының дамуына өзіндік үлес қосқан адам, барша мұсылманға ортақ тұлғалардың бірі. Султан Бейбарыс зерттеуші ғалымдардың деректеріне сай түркі мәмлүктерінің Мысырды билеген 4-ші султаны тегі Қыпшақ тайпасының ел бөрі руынан шыққан атақты әулеттің ұрпағы. Оның толық есімі Рукн-ад-дин әл-Мәлік әз-Захир Бейбарыс. Бұл исламның қорғаушысы, жеңімпаз патша және құдіретті барыс деген мағынаны білдіреді. Оның дәуірінде Мысырда үлкен құрылыстар салынып, ел экономикасы дамыды. Соның арқасында Египет елінің даңқы артып, султанның аты да тарихта мәңгі қалды. Бейбарыстың тұсында Мысыр мен Алтын Орда арасында тұрақты дипломатиялық қарым-қатынас орнап, екі ел арасындағы одақтастық қашан Алтын Орда ыдырағанға дейін сақталды. Султан Бейбарыс тұсында Мысыр аса қарқынмен гүлденіп дамыған. Егін шаруашылығы өркендеп, суландыру жүйелері жөнделіп, қалпына келтірілген. Бейбарыс медреселер салуға көп күш жұмсайды, каналдар мен бөгеттерді жөндетеді. Каир қаласында ол салдырған мешіттердің бірі қазірде Бейбарыс мешіті деп аталады. Мұсылмандар үшін ең қасиетті саналатын Иерусалимдегі Әл-Ақса, Құббат, Сахра мешіттері жөнделіп жаңартылады. Түрлі мәселелер мен даудамайларды шешетін әділет үйі құрылды. Бейбарыс билік құрған кезеңде Мысырдың Александрия, Каир секілді қалалары ірі-ірі сауда орталығына айнала бастады. Сондай-ақ Мысыр тарихындағы ең алғашқы мұсылман әйел билеуші Қыпшақтың батыр қызы Шаджар ад-Дур крестшілердің басқыншы жорығын тоқтатып, көптеген медреселер салдырған. Тағы бір Қыпшақтың ер жүрек қызы Султан Рәзия Дели Султандығының билеушісі болған. Ол үнді елінде реформалар жүргізіп, мемлекеттің өркендеуіне зор үлес қосқан. Қыпшақтардан әлемге әйгілі ұлы тұлғалар шыққан солардың бірі және бірегей аты әлемге әйгілі батыс пен шығысты терең біліммен бас идірген адамзаттың екінші ұстазы атанған ұлы тұлға Әбу Насыр әл-Фараби. Толық аты Әбу Насыр Мұхаммед әл-Фараби ат-Түрки. Әл-Фараби Отырар қаласында 870 жылы Қыпшақ тайпасының дәулетті әскер басы отбасында дүниеге келген. Ежелгі ұлы Жібек жолында Арыс өзенінің Сырдарияға құятын жерінде бой көтерген Отырар қаласын арабтар Фараб деп атаған. Осындай ұлылардың қатарында 15-ші ғасырда өмір сүрген Қыпшақ тайпасынан шыққан қазақтың әйгілі батыры Әбілқайыр ханның қолбасшысы Қара Қыпшақ Қобыланды тұр.
қан майданда Қызылбастың талай батырларын жеңіп, елін жерін қорғаған қас батыр. Тағдырдың тәлкегіне сай Аңғал батыр ханның арандатуымен әйгілі Ақжол биді өлтіреді. Бұл оқиға бір жағынан Керей мен Жәнібек сұлтандардың Әбілқайырдан бөлініп жаңа мемлекет Қазақ хандығының құрылуына себепкер болды. 19-20 ғасырларда Ыбырай Алтынсарин, Мұстафа Шоқай, Ермұқан Бекмаханов, Қаныш Сәтбаев сияқты ұлы қыпшақтар Қазақстанда дүниеге келіп, отанына ерен қызмет атқарған. Біздің дәуіріміздің 9-шы ғасырынан 18-шы ғасырдың аяғына дейін Сібірден Батыс Еуропаға, ұлы Қытай қорғанынан Персияға дейінгі кең байтақ жерді қыпшақтар иеленген. Соның бұлтартпас дәлелі ретінде аталған аумақта бүгінгі күнге дейін Куман, Таман, Қобан, Қыпшақ, Половец сөздермен көптеген жерсу атаулар кездеседі. Мысалы, Албания мен Әзербайжанда Куман ауданы, Болгарияда Куманите қаласы, Венгрияда Ұлы Кумания, Кіші Кумания аумақтары, Грекияда Кумай қаласы мен Куманичево ауылы, Италияда Кумай, Қытайда Куман, Македонияда Куманова қаласы, Түркияда Куман қаласы мен Куманлар ауылы, Румынияда Кумана аумағы мен Куманешт қаласы, Сербияда Куман, Куманица қалалары, Украинада Куманов қаласы, Ресей жерінде Кумской, Лево, Право, Новокумской, Нефтекумск, Южный Сухокумск қалалары, Кумская, Қаракуман алқабы, Кума, Қобан өзендері, Маджар, Половцы, Половец, Тамань қалалары бұларға қоса Кипчак атауымен тағы да 9-10 ауылдар мен өзендері бар. Оңтүстік Кореяда Куман Сан тауы, Өзбекстанда Куман қаласы мен Кипчак ауылы болса, ал Қарақалпақстан мен Түркмен жерінде Қыпшақ атауымен ауылдар бар. Оқыған Қуат Ахметжанов.